Кешеден бері шетелдік көліктерді заңдастыру жүріп жатыр. Көлік иелері алдымен Его порталы арқылы өтінім беруі тиіс. Ал түрлі себептермен өзі өтінім бере алмағандар халыққа қызмет көрсету орталықтарының көмегіне жүгінуіне болады. Көмекке жүгінгендер көп пе және қызмет көрсетуші мамандар бәріне үлгеріп жатыр ма? Жауабын Есет Батыр тұрғын алабындағы орталыққа барып келген әріптесім Нұрбол Жаумбаев тарқатады. Жұмыс қызу, компьютерлер бос емес, үзіліссіз жұмыс істеп, мамандар әр жүргізушіге нұсқау береді. Алайда мүмкіндігіңіз болса, онлайн өтінімді үйіңізден бергеніңіз абзал. Себебі орталық ашылған бетте келсеңіз де, алдыңызда ұзын сонар кезек бар. Мен көлігім тіркеуге келдім. Менің көлігім Армениядан алып келген. Менде ген дәверіңіз, техпаспорт бәрі түгел. Енді екі фарқылы тіркеуге телефонмен жасауға тырыстым үйде, бірақ интернеттің нашарлығынан жасай алмадым, 2-3 рет қайталап көрдім. Сонда осындай соңға келіп тұрып тіркеуге. Е, мында мамандар бар, бірақ халық көп болғасын ба, шамалы кезек күтіп отырмыз енді. Өтінімдерді Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі қарайды. Өтінімдердің қабылданбау себебін тікелей органның өзіне хабарласып анықтау қажет. Ал өтінімі қабылданғандардың түрлі сұрақтарына арнайы құрылған штаб өкілдері жауап беріп отыр. Қазіргі таңда осының ішінде халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары және мына мемлекет органдары, яғни полиция департаменті және мүдделі органдар, ол яғни кіріс департаменті және кедендік әкімшілік басқармасының адамдары осы азаматтарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Айтып өтейік, бұл шетелдік көліктерді заңдастыруға берілген бір реттік мүмкіндік. Заң 1 шілдеге дейін ғана күшінде болады. Нұрбол Жаумбаев, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.